Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurmetli cemaat, bugün sizlerimen kuzgaytın takırımız bala tarbiyesindeki etnopedagogika. Yani, kazırgı tağda atanaların balasına kokan loku görsetip, ұрып, соғып, тәрбиелеуі қоғамда белең алып тұрған бір белсіздіктердің бірі болып табылады. Негізгі мәселелердің бірі болып табылады. Сондықтан бұл мәселелерге шариғатымыз қалай қарайды? Асылында шариғатымыз бала тәрбиесінде неге көңіл бөлу керектігін бізге үйретеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям балаларың 7 жасқа толған кезде оны әуелі намазға беріңдер дейді. Яғни намаз кез келген адамды арсыздықтан арылтып, оны тәрбиелейтін ең алғашқы қадам болып табылады. Кез келген ата-ана баласының болашағы үшін алаңдайды. Балам ішіп шегіп кетпесе екен, жаман ортаға қосылып кетпесе екен, сондай бір жаман адам болып кетпесе екен, болашағы қалай болады екен деген секілді осындай алаңдаушылықтардың үстінде болады. Ол қалыпты жағдай. Міне, осы тығырықтардан шығудың жолын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде бізге осылай деп баяндайды. Кімде кім өзінің баласының тәрбиесі үшін, болашағы үшін алаңдайтын болса, оған әуелі намаз үйретсін дейді. Намаз оны бүкіл арсыздықтан тазартып, өзін тәрбиелейді дейді. Және де, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде баланы 7 жастан бастап намазға тұрғызыңдар дейді. 7 жастан бастап. Қалыпты жағдайда 10 жасқа толған кезде бала жүйелі түрде намаз оқып бастау керек дейді. Неге? Ғалымдарымыз осы жерде былай деп түйіндейді. 7 жастан бастап бала толық мәліметті өзіне қабылдай бастайды. Уже оның ойлау қабілеті өзгереді. Міне, осы сәттен бастап оған намазды үйрету, оған өте жеңіл келеді асылында. Расымен, оған балалықпен қиын келуі мүмкін, ол нәрсені түсінбей, одан қашқақтауы мүмкін. Бірақ, ол сол жасында осы тәрбиені алып, намазмен үйреніп, соны саласына меңгеріп бастайтын болса, оның болашақтағы тәрбиесі де өте зор болады, иншалла. Және де, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтқандай, балаға мейірімді болу, бұл мұсылмандықтың әуелгі сипаттарынан. Бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің қос сүйікті немересі көзінің жауқары болған Хасан мен Хусейнді еркелетіп отқанда бір сахаба келіп жанына былай деп сұрайды. «Я Расулалла, сіз немерелеріңізді, балаларыңызды өте қатты жақсы көресіз» дейді. «Ал менде ондай сипат жоқ» дейді. «Мен балаларымды тіпті еркелете де алмаймын» дейді. «Маңдайынан сипауға да шамам келмейді» дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям «Сенің жүрегіңнен Алла тағала мейірімді алып қойған болса, мен не істей аламын» дейді. Яғни балаға мейірімді болу бұл мұсылмандықтың асылында бір сипатынан. Баланы еш уақытта ұрып, соғып, қорқытып тәрбиелеуге болмайды. Керісінше, қоғамда баланы ұрып, соғып, қорқытып тәрбиелеу ата-ананың бір білімсіздігін, не болмаса, діни саланың жоқтығын білдіреді асылында. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде жеткізгендей, баланы 7 жастан бастап намазға тұрғызу, оны жақсы жаманнан ажырата білу үшін сол сәттен бастап бүкіл сол салаларға қарай меңгерту ол үшін ең алғашқы қадам болады. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтқандай, баланы сол сәттен бастап сондай үлкен жиындарда қоғамдық адамның ойына бір ой салатын, түйін алатын бір жиындарға алып бару. Қазіргі таңда мысалы еліміздегі сондай бір насихаттар болып жатса, балаларды мешіттерге алып келу. Яғни сіздің осындай жақсы амалдардың үстінде балаңыз сізді көру керек. Сол халде сізді көрген бала сол санаға бейім беріп өсетін болады иншалла. Яғни сіздің намаз оқып тұрғаныңызды, сіздің осындай мешіттерге келіп уағыз насихат тыңдап тұрғаныңызды, не болмаса өзге бір жақсылық жасайтын қоғам ізгі амалдарда жаныңызда балаңыз бірге болатын болса, ол сол нәрсені санасына түйіп өсетін болады. Және де ол болашақта ол үшін үлкен пайдасын тигізетін болады иншалла санасына. Міне осының барлығын жинақтай келе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге ең әуелгі қадамның балаға намаз оқыту керектігін үйретеді. Одан асқан ешқандай тәрбие көзі жоқ негізінде. Одан кейінгі біздегі мәселе баланы білімге, ғылымға тәрбиелеу. Қазіргі таңдағы қоғамдағы бір кемістіктің бірі балаларды қорқытып тәрбиелейді. Яғни сен оқымасаң ертең бір жаман жұмыста жасайсың, күзетші боласың, не болмаса стройкада сондай ауыр сала кетесің деген секілді қорқытып білімге құштарландырғысы келеді. Асылында ол ешқандай балаға көмектеспейді. Бала еш уақытта олай өзге мамандықтардан қорқу арқылы білім ғылымға ынтасы ашылып кетпейді.
Сондықтан әуелі сіз осы ілім ғылымға үйрету үшін әуелі өзіңіз сол нәрсемен бейімделуіңіз қажет. Ілімге, ғылымға, дінге өзіңіз әуелі қызмет жасауға әрекет жасауыңыз керек. Діни ілім алып, сондай қоғамдық орталарда ілім иелерімен бірге астас дәмдес болып, сол жерде бірге насихат қылатын болсаңыз, балаңыз да сол нәрсеге бейімделіп өсетін болады. Сондықтан, құрметті жамағат, бүгінгі уағызымызды қорытындылай келе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтқандай, баламызды 7 жасынан бастап намазға тәрбиелейтін болсақ, оның болашағы да елге де дінге қызмет ететін азамат болары хақ. Сондықтан Алла Тағалам баршамыздың ұрпақтарымызды салихалы, елге, дінге қызмет ететін азамат пен азаматшылар болуын баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағалам естіп білгендерімізге амал етуді, өзіне лайықты құл, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға лайықты үмет болуымызды баршамызға нәсіп етсін.